Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыздар? Сіздермен бірге мен досым Жан, мен қасымда Епоқ. Ассалаумағалейкум, достар. Достар, короче, бүгін біз Епоқ екеуміз алдындағыдай стеналардың артынан қару жасырамыз. Қай қару түссе, сол қарумен SNS ойнайтын боламыз. Короче, видео қызықты болады, видеоға лайк басамыз, арнаға тіркелеміз. Кеттік ал, басталды. 1 2 3 ойнай бастаймыз. 1 2 3. Соскабай, дайынсың ба? Соскабай, Москабай. Ей, сол баяғы ереже ғой. Екі қару аласың, соның қайсысы түссе, сонымен SNS ойнайсың. Болды ғой, короче, кеттік. Мен дерзкий екі қару алдым. Бұл қару тек фастер плейлардың қаруы, короче. Бүйтіп шығып, банк, бүйтіп шығып, банк. Е, қарама, е, қарама. Так. Жарайды. Қош қатырам. Мынаның артына мынаны, мынаның артына мынаны. Шығып тұрмын ба, қарашы? Қане? Ема, достар! Ероха читер екен, достар, десем қалай ма? Е, болды, болды, жасырдым, таңда. Достар, алма кетті, домалап, өзен бойын жағалап, кім алманы қуады, сол ойыннан шығады, шық, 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 бұл алманы алып шық, міне. Сен аттың ба? Сен аттың ба? Жоқ, ей, жын ма? Ема, бастап кетті ма не? Бастап кетті ма не? Міне, бастап кетті ма не? Ема, шлем сындырып тастадым ғой, почти. Мына хоп, хоп. Хоп. Мынандай шық. Мынандаймен шығуды білесің ба сен? Мына давай, короче, давай. Ей, қалайсың? Тұрсың. Тауып ал, қаяқтан атып жатырмын. Жұмбақ саған. Ана тастың артында тұрсың ғой, бәледей болып тұрсың қарасай, түк білмей адамсың. Қай тастың? Үстінде жоқ. Пранк! Хоп, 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 хоп. Мә, деп тауырсың. Мә, еш! Хе-хе-хе-хе. Ал, енді сен кезегің. Болдың ба жасырып? Жоқ, ей, жоқ, ей. Болдың ба? Ероха, өзің тығылып қалған жоқсың ба, е? Достар, Ероханы қай стенканың артында деп ойлайсыздар? Досик, мына біреуінде потолок оружие бар. Қойшы. Ол сенің сүйікті оружиең. 1 2 3. Ей, көтіп! Ей, жарайды, мынаны. Мә, мынандай қару түсті. Вектор! Менің любимый қаруымды қайтар. Көтіп оқ, қайтар. Ей, басын. Сен ананы қайдан алдың? MP. MP емес, бұл ана басқаша қару бір. Ема, дауысы айнымайды екен. Мә! Ана, мен ананы амбет атады деп ойламадым, ана прицелмен дың деп жинап атады деп ойласам. Мен болмай қалған қару деп ойладым десей. Ема, тұрсымды қарасайшы. Ема! Ей, не анау? Ема, келе жатқанын қарасай. Шаршап қалдым. Көмектесіп жібересің ба, Ероха? Ероха, көмектесіп жібересің ба? Мына қарасайшы. Бір жағын ұсташы, бір жағын ұсташы, тез болшы да, шаршап қалдым. Мына қарасай тұрсымды, ема, қопарып тастайын деп тұрмын ба? Хоп. Ей, ей. Тоқта сен, жасырсай. Ойнап айтам, әкел, әкел, жасырамын. Болды, ал. Таңда. Таңдауға рұқсат. Қайсысын таңдайсың? Е, сен төбеде отырып көріп алдың ба, көтіп оқ? Көрмедім, көрмедім, көрмедім. Бәленің бәрін көріп тұрмын ғой төбеде отырып. Оң жақты. Е, мынау тек. Мә. Мә, анаға граник түс. Мә, мына мен қалай атсам? Кел, шығ ал. Мә. Қарап тұрмын, қарап тұрмын, көріп қойдым, көріп қойдым, көріп қойдым. Не тыққанын көріп қойдым. Так. Еба, еба, досик, еба. Не жасырып жатыр екен? Так. Хоп! Андай болды ше, бә, бірдеңе ұрлап ұсталып қалғандай болып қалдым ғой. Давай, таңдай. Болды ма? Мен мынаны таңдаймын. Мынаны таңдаймын. Міне мынаны. Так. Давай. Ема, екеумізде де мынандай қару ма не? Ема, потолок десе. Нормальный адамдар есенесі диглмен ойнаса, біз мынандай отпен ойнаймыз ба? Отпен ойнама, күйіп қаласың, менімен ойнама, сүйіп қаласың. Ема, потолок ба? Мына қарасай. Ема, Мекен, басыңа 12 кетті қызыл. Мә. Ей, досик, сен басыңа 10-нан алып жатыр. Мен басым дау ғой өйткені. Давай, нағыз есенес болсын да. Кетсек тамыр, дизи пизидан тартсай. Е, бауырым, сен мені көрмей тұр деп ойлайсың ба? Ей, ей, ей. Хе-хе-хе, пранк, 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 түсе бер, түсе бер. Таңдай бер, таңдай бер, міне. Е, болды, алып тұр екен ғой. Мен де алып тұр екен ғой, болды ғой. Басталды, есенес басталды, таяқ жерге тасталды. Дауыс та есептелмей қалған сияқты ғой, брат. Мә, е. Досик, қыстан, қыстан, қыстан. Ема, соскабайым зор жүгіріп келе жатыр ғой. Бірдеңеден қалып бара жатқан, бірдеңеге асығып бара жатқан сияқты мынау ше. Жаман жүгіріп бара жатыр ғой. Ей, сағынғанда соскабай, сағынғанда соскабай, дала шығым. Ей. Мә, досик, дайын. Болды ма? Кеттік ал. Так, қайсысын таңдасам екен? Алма кетті домалап, көше бойын жағаламай. Мен таңдаймын. Дигл! Көке, көке, көмектесші деймін ба, көке? Көке! Ема, досик, сен дегіл, сен мына бер жағында отырған ғой. Мен сені ар жағына бармайтын шығар деп қоя салғанмын. Басым істеп тұр ғой, басым істеп тұр, көрдің ба? Қағазы қой. Сен сен аламайсың ғой, ше, білесің ба? Сен алсаң түсіп қалады. Біреуін қойып алайыншы. Қаш. Мә, қойып бере салайын. Еба, рахмет бауырым. Қойып бере салдым. Еба, мынаны, аты мынаны алып көтеріп жүргенше мынаны үлкен. Қойып бердім ғой, қарсы, қарсы, қарсы енді. Пранк! Ойнайды, ойнайды, мама. Болды, қойып бердім. Кет. Басталды ма? Басталды ма? Ойбай, бастап кетті ма не уже? Ұрын өтпей қалды екінші. Сен сол қарудың даусын табуың керек. Міне, бірінші қару. Аш, мак қонау. Мак па? Екінші қару? Мак қонау да. Мак па? Жарайды, сен өзіңнің сүйікті қаруыңды дұрыс таптың, молодец, ма. Досик, кім, достар, кім зажимать етеді, сол мықты зажимщик деген сөз. Адайстан кейін. Адайс. Зажимщик, қараңыздар, достар. Қанша оқ атқан көрдіңіздер ма, достар? Досик, қарамай келе, қарама, досик. Қарамай келе жатыр, міне, міне. Өтетпес, мә, білемін ғой. Бұл не деген керемет табиғат, мына крандар керемет. Маған ұнамайды. Қайсысын таңдасаң, бер жағындағы, ар жағындағын. Сен өтірік айтпасаң, бүйтіп жағын бұрып қарап жатсың сен. Білем ғой, бәрін, бәрін білем. Ема! Мынаны алам. Потолок. Анада не болды? Ой, екеуі бірдей ма? Менің арамдығым іске аспай қалды десін. Тамыр, беркесі. Тамыр. Енді менің кезегім ал. Мен қандай қару алсам болады екен? Короче, мен қолымда екі қару. Біреуі күшті, біреуі сәл жамандау. Қазір мен сенімен бір ойын ойнайым. Сен сода жеңсең, мен саған мынау мықты граникті беремін. Қазір біз Дуканың ойындарын ойнаймыз. Отыр дегенде отырасың, тұр дегенде тұрасың. Отыр! Сен басайын деп жатырмын уже. Ойбай. Бітті ғой, жеңілдің ғой сен уже. Мынаны аласың. Сен уже жеңілдің, сен отыр десем секіріп жүре ма? Тоқташы, тоқташы, тағы бір, тағы бір істеші. Ойбай, қарайшы, сен рахат екен, е? Ей! Ах, қаш! Еба! Ей! Хоп, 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 хоп! Ей! Ойбай, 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 кешір. Байқауса, байқауса, байқауса. Болды ма, таңдай? Екеуі бірдей екен, оны неғып тығып атсың? Не? Мә! Мен Адайстан да қаштым, Дукадан да қаштым. Мен зажимға көштім. Мә! Бағана басында USB-мен аттың ғой, саналмайды. Біреу саған нағыз SNS-ті көрсетіп саған осымен ойынды тәмамдап тастайын. Дайынсың ба? Мен сені алдайын ба деп едім, иә. Қысылып қалдым, шығар! Нағыз SNS басталды, таяқ жерге тасталды десе, короче. Охо, нулевой, достар, достар, нулевой. Бас. Ей, мынау қақта! Денем! Зажимщик. Ей, мынау мен соскабайымның аяғы екен ғой мынан. Көтіп оқ! Мен үлкен жатқан дыбыс естіп қаламын. Досик, ашшы. Достық, достық. Жарайды, жарайды. Бұл ойында достық жеңіске жетті. Давайте.